Сәлеметсіңдер ме, балалар? Здравствуйте, дети! Сегодня у нас второй урок по казахскому языку для второго класса. Тема второго урока «Менің үйім», «Мой дом». Страница у нас 6 и страница номер 7. Также идут 4 задания. Вот мы с вами все прочитаем, переведем, ну и, конечно же, выполним домашнее задание, да, полностью. И после учебника мы с вами будем работать по рабочей тетради. Екінші сабақ. Урок номер 2. Тема «Менің үйім», «Мой дом». Сен өлеңді түсініп оқуды, сөйлемдерді толықтырып жазуды үйренесің. Ты научишься читать и понимать стихотворение и писать предложение полностью, да? Вот, то есть заполняйте. Жаңа сөздер, новые слова. Мынау, это, этот, эти. Жарық, светлый, светлая, светлое. Жаңа, новый, жайнап, сиять от слова жайнау, сиять. Мынау, жарық, жаңа, жайнап. Тыңдайық, давайте послушаем. Бірінші тапсырма. Первое задание. Тыңдам, суретке қара, сұрақтарға жауап бер. Послушайте. С помощью QR-кода мы с вами сейчас послушаем. Посмотрите на картину суретке қара и ответьте на вопросы. Итак, для начала давайте мы с вами прослушаем. Екінші сабақ. Менің үйім. Бірінші тапсырма. Тыңда. Суретке қара. Сұрақтарға жауап бер. Мен ауылда тұрамын. Үйіміз үлкен. Үйдің артында бақ бар. Онда алма мен алмұрт өседі. Үйдің айналасында гүл көп. Итак, мы с вами прослушали, а теперь давайте прочитаем текст. Вот он у нас снизу. Итак, мальчик рассказывает. Мен ауылда тұрамын. Үйіміз үлкен. Үйдің артында бақ бар. Онда алма және алмұрт өседі. Үйдің айналасында гүл көп. Я живу в ауле, ну или в деревне, можно сказать. Наш дом большой. За домом находится сад. Там растут яблоки и груши. Вокруг дома много цветов. Вот. Видно, да? Вот яблоки, груши, а также цветы. Следующие, тут у нас вопросы, нужно прочитать и ответить на них. Ол қайда тұрады? Где он живет? Где же живет этот мальчик? Мен ауылда тұрамын. Значит, отвечаем. Ол ауылда тұрады. Ол ауылда тұрады. Қандай үйде тұрады? В каком доме он живет? Какой же у него дом? Конечно же, большой, да? Ол үлкен үйде тұрады. Ол үлкен үйде тұрады. Он живет в большом доме. Итак, мы с вами здесь в первом задании прослушали, прочитали текст, перевели, ну и, конечно же, прочитали вопросы и ответили на них. Следующее задание. Оқиық. Давайте прочитаем. Екінші тапсырма. Оқы, сұраққа жауап бер. Прочитайте
и ответьте на вопросы. Как мы видим, здесь у нас стихотворение. Вот. Жаңа үй, новый дом. Для начала давайте мы с вами прочитаем. Көрмеп едім ойлап бір, керемет деп мұншалық. Бөлмелері жайнап тұр, терезесін күн шалып. Биік тұрмыс қаладан, 15-ші қабатта. Көрінер бұл арадан, мейрам күнгі парадта. Итак, автор Несіпбек Айтұлы. Давайте теперь попробуем с вами перевести это стихотворение. Көрмеп едім ойлап бір, даже не мог подумать. Керемет деп мұншалық, до такой степени прекрасно. Бөлмелері жайнап тұр, комнаты сияют, терезесін күн шалып. Солнце светит в окно. Биік тұрмыс қаладан, то есть стоим выше города, да, то есть находимся. 15-ші қабатта, на 15-м этаже. Көрінер бұл арадан, отсюда видно или виден мейрам күнгі парадта, даже праздничный парад. Вот такое значение. Каждую строчку я вам прочитала и перевела. Думаю, ребята, вы поняли стихотворение про новый дом, да, насколько он прекрасен, что оттуда видно и где он расположен. Следующее – біліп ал. То есть обязательно узнайте и запомните. Меншілік мағына. Свойственное значение. Менің үйім, мой дом. Нельзя говорить в казахском языке менің үй. Обязательно идут окончания. Үйім. Менің бөлмем. Моя комната. Менің бөлмем жарық. Моя комната светлая. Ясно, да? Обязательно запомните эти окончания. Итак, өлең не туралы? Про что стихотворение? Как я уже сказала, про новый дом, что внутри, да, находится, да, и на каком этаже, где расположено. И даже можно увидеть целый праздник, да, праздничный парад. Айтайық, давайте расскажем. Үшінші тапсырма. Өз үйің туралы айтып бер. Үлгі бойынша сыныптасыңмен сөйлес. Третье задание. Расскажи про свой дом. Поговори со своим одноклассником по образцу. Вот у нас образец, пример, үлгі. Здесь у нас идет вот вопрос и ответ. Үйіңнің жанында не бар? Үйіңнің жанында саябақ бар. Что есть рядом с твоим домом? Рядом с моим домом есть парк. Саябақ – это парк. Итак, здесь нужно будет написать вам. Я написала. Сейчас давайте прочитаем. Вот третье задание. Үшінші тапсырма. Үйіңнің жанында не бар? Үйімнің жанында ботаникалық бақ бар. Мен экспоның қасында тұрамын. Менің үйімнің айналасында көп гүлдер өседі. Рядом с моим домом есть ботанический сад. Я живу рядом с Экспо. Вокруг моего дома растут много цветов. Вот. Ребята, вы можете написать, что находится вокруг вашего дома. Да? Может, кто-то живет в микрорайоне, может, в центре города, может, за городом. Да? Может, рядом с вашим домом находится школа или садик, или какие-то торговые центры. Можете все вот написать. Следующее, последнее задание по книге. Жазайық. Давайте напишем. Төртінші тапсырма. Өлең мазмұны бойынша сөйлемдерді толықтырып жаз. Четвертое задание. Напишите, да, то есть нам нужно будет дополнить предложение по значению этого стихотворения, которое мы с вами прочитали, да, вот. Ясно, да? Оттуда
выбрать некоторые слова и сюда же вставить. Для начала давайте мы с вами прочитаем. Мынау менің үйім. Мен жаңа үйде тұрамын. Бөлмелері жарық және жайнап тұр. Терезесінен күн түседі. Жаңа үйіміз өте биік. Мен 15-ші қабатта тұрамын. Итак, вот я уже написала. Также вы можете написать. Вот, если не успеваете, ставьте видео на паузу, напишите и дальше смотрите. Итак, еще раз прочитаю. Мынау менің үйім. Это мой дом. Мен жаңа үйде тұрамын. Я живу в новом доме. Бөлмелері жарық және жайнап тұр. Комнаты светлые и сияют. Терезесінен күн түседі. Солнце светит в окно. Жаңа үйіміз өте биік. Наш новый дом очень высокий. Мен 15-ші қабатта тұрамын. Я живу на 15-м этаже. Итак, мы с вами выполнили все задания, все 4 задания. 4-е, 3-е это у нас письменно. Я вам показала пример, как нужно будет написать. Вот, работу по книге мы с вами закончили, а теперь переходим к рабочей тетради. Ребята, если вы за мной не успеваете, еще раз говорю, вы можете пересмотреть этот видеоурок. Открываем рабочую тетрадь номер 1 для 2 класса. Страница номер 3. Екінші сабақ менің үйім. Второй урок «Мой дом». Здесь у нас 2 упражнения. Начинаем с первого. Бірінші. Суреттерді сөзбен жазып, сөйлемдерді толықтыр. Заполните, да, вот предложение, что вместо картинки нужно будет написать слова. Итак, мен ауылда тұрамын. Это аул. Менің үйім, мой дом. Үлкен, мой дом большой. Үйдің артында бақ бар. За домом находится сад. Онда алма мен алмұрт өседі. Там растут яблоки и груши. Үйдің айналасында гүлдер өседі. Вокруг дома растут цветы. Керекті сөздер, необходимые слова. Мы с вами использовали эти слова, вот вставили вместо картинки, а теперь нужно будет это все переписать сюда же. Вот, ребята, я написала. Мен ауылда тұрамын. Менің үйім үлкен. Үйдің артында бақ бар. Онда алма мен алмұрт өседі. Үйдің айналасында гүлдер өседі. Вот, обязательно напишите, как я вам уже показала. Следующее, 2 упражнение. Сөздерге жалғау, жалғап жаз. Напишите, да, вот обязательно, да, или прибавьте окончание к словам. Вот, нам нужно будет выбрать либо «м», либо «м». Итак, менің үйім будет «м». Вот. Следующее. Сенің үйің «ң». Сіздің үйіңіз. И последнее оның үйі. Вот. То есть первые, которые стоят, вот их мы прибавляем. Менің үйім мой дом. Сенің үйің твой дом.
Сіздің үйіңіз ваш дом. Ваш здесь имеется в виду уважительная форма. Оның үйі его или ее дом. Вот, на сегодня все. Вот, в рабочей тетради у нас идут 2 упражнения. Мы с вами выполнили, прочитали и перевели. Думаю, вам, ребята, все понятно. Обязательно подпишитесь на наш канал. Можете делиться этим видео со своими друзьями. Ставьте лайк и смотрите нас каждый день. В следующий раз выйдет следующий 3-й урок. И думаю, с помощью наших уроков вам казахский язык будет очень понятен и легко. Всем пока. Сау болыңдар.